кезекті коучинг сессиямызды бастаймыз. Бүгінгі коучинг сессия тақырыбы сыни тұрғыдан ойлау деп аталады. Енді алдымен кешегі мерекеден келдік баршамыз. Жақсы сөз жарымақ істеп, жақсы сөзге жан семіреді деген бар. Сондықтан алдымызда бір жарты парақ қима қағаз жатыр. Осыған біз ең жақсы деген бір ауыз тілегімізді жазайықшы. Алдымызда қара жатыр, ақ қағаз, кімге жазамыз? Білмеймін, сіз ешкімге жазбаңыз. Сіз ең жақсы деген тілекті осыған жазып қойыңызшы қазір. Мейлі, сөз тіркесі, сөйлем, сөз. Ең жақсы деген тілек. Өзіңе ғана тілейтіндей тілек. Жазып болған болса, қолымыздағы қағазды доп қылып мұжырамыз. Доп қылып мұжырамыз. Доп жасайық. Бәріміз болдық па? Бәріміз доп қылып жасап көрейік. Енді көзімізді жұмып, орнымызда тұрамыз да, лақтырамыз ортаға қарай. Бір-бірімізге қарай лақтырамыз шындығына келіп. Қолдан күннің біреуі күнге жетер екен. Абай алып, ұстап алсаңыз екен, жақсы. Ал ашып оқиңыз. Сізге жеткен жоқ. Барлық тілектер қабыл болсын. Бұл енді ғайыптан тайып келген тілек қой. Ғайыптан тайып келген тілек міндетті түрде орындалады деп сенеміз. Енді сабағымызды ары қарай бастайық. Орнымызға бірден 5-ге дейін санайық. Бірден 5-ге дейін сағат тіліменен қасиет апайдан бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, апай, енді бірінші сандар, бірінші топқа 2, 3, 4, 5, орнамаса қойып. Енді топта жұмыс жасау үшін топ ережесін жасаймыз. Ол үшін алдымызда стикер жатыр. Сол стикерге әр топтан 2 ұсыныс болсын. Топта жұмыс жасаудың ең жақсы тиімді әдісі немесе тиімді жолы деп сіз санайтын әр топтан 2 ұсыныс стикерге. 2 ұсыныс 2 қағазға жазыңыз. 2 тілек жазамыз стикерге. Әр топтан 2 ұсыныс. Сіз үшін топ ережесі де саналатындай болсын. Тақтаға жазсырамыз, қағаздық тақтада. Тақтада клипчатқа жазсырамыз. Әр топтан 2 әкелеміз. Болдық па? Бұдан да қайып? Бақытымыз алды.